Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналында Комсағаты тапшыруының сираттағы шығарылышы. Бүгін студиябызның қонағы Татарстан Фәннәр Академиясы Тарих институтының Тарих һәм милли мәғариф теориясы үзәге үлкен фәнни хезмәткәре, физика-математика фәннәре кандидаты Марат Вазихулы Латфуллин. Марат абый, исәнмесез. Марат абый, сез ғүмер буе мәғариф тармағында хезмәт иткән кеше. Һәм ул хезмәтегез әле дә дәвам итә. Әйтегіз әлі, мұна мәғариф тармағы бигіректі соңғы йылларда, деп әйтек, яңа Россия шырында айыруша реформаларға, өзгәртілерге душар болды. Бұл нәрсені аңлата, біз қаманда мәғариф тармағында өзі бізіне әлі таба алмадық мы, әлі бұл шулай тиеш мы? Мұна шулай да советлылар білен шағыштырғанда да болғанды реформалар, әмі ләкін мұна біз өзі біз, екі бізді совет системасында білім алған кіші боларақ, китаплар мәселесіндегін айтам, бірік китаплар білен, бірік түрлі бірнеше буын оқып шығатырған еді. Бүгінгі күнде дәрістіклер де бүйтіп еш алышынып тұра. Біздің мәғариф системасы кетілген нәтижелерін бермей. Чүнки аның себебі шунда, біз башта мәжбүри тіп білім беруге көшкенде, һәм мәҗбүри урта белемгә күчкәндә бердән бер программалар белән утыртабыз, укытабыз балаларны. Ә бөтен дөньяда мәҗбүри урта белемгә һәм мәҗбүри тип белемгә күчкәндә программалар балаларның сәләтләренә карап үзгәрә. Ә без аны барлык балага чилек уе белән хәл итәбез, мәҗбүри белемне. Ләкин программалар бер. Сәләтләре төрле булганга күрә, бу тәсир итә ничек? Начар тәсир итә, яхшы укыганнар бөтен хәленә укымый, начар укыганнар бөтенләй аңламаган программалар белән эшитәләр. Яңни шәхси якын килү булырга тиеш дип әйтәсезме? Шәхси якын килү генә түгел, мәсәлән, тип мәктәпләр һәм урта мәктәпләр төрле дәрәҗәге мәктәпләр дөньяда, һәм аларның программалары төрле. Мәсәлән, шул Сингапур белән безнекеләр бик шөгыльләнәләр методикасы белән соңгы елларда. Сингапур да дәрестән дә белем дәрәҗәсе бик югары, ләкин ул сайлау системасына корылган. 6-нчы класстан соң имтихан нәтиҗәсендә балаларны бүләләр четерле мәктәпкә. Берсенең урта мәктәп, берсе гимназия лицей кебек, берсе техник мәктәп. Бездә менә мондый бүләргә мөмкинлек бармы соң безнең? Әлбәттә бар, мондай мөмкинлек бүлергә, ләкин ул бик ничек дип әйтик инде, моңа җәмгыятьне күндерергә кирәк, безнең халык аңа... Яңни әле без әзер түгелме аңа? Әхлакый яктанмы? Әхлакый яктан түгел, социаль политик яктан. Чөнки бездә бит инде коммунизм төзүче кешеләр барса да тигез дип каралды. Ләкин аларның хукуклары тигез. Алла биргән сәләтләре төрлечә. Кемдер синус аңласыла, кемдер җырлый белми. Шуның кебек, шуны исәпкә ала алмыйбыз. Кемдер кулы яхшырак эшли, кемнең башы яхшырак эшли, алар барысы да бер программа белән укый алмыйлар. Әгәр дә менә мондый бүленеш башланса, бу ата-аналар арасында җәмгыяттан ниндидер шовшы чыгарырга мөмкин дип уйлыйсызмы? Мөмкин. Дөрестән дә бу сүзгез алына китерегез, сезнең балагыз 6-нчы класста имтихан бирә һәм сезгә әйтәгез, сезнең балагыз шул мәктәпкә бара. Әйе. Ә гимназия лицейгә бара алмый. Ягъни бу социаль ғәделлек түгел бу. Юк, бу социаль ғәделлек түгел, бу балаларның сәләтен исәп калу. Бездә бит инде халыкта шулай, кәгаз ташып баш белән эшләгән кешеләр истинрәк санала. Ә кул белән эшләгән кеше ул ниндидер икенче сортлы. Ләкин кул белән эшләгән кеше булмаса җәмгыять яшәй алмый. Безне бит ашатырга кирәк, кемдер ашатырга тиеш. Димәк, без әле бу җәмгыять күләмендә моңа ничектер әзер түгел. Бу 56-нчы елга кадәр булган. Мәсәлән, мин сезгә 40-нчы еллардагы статистиканы китерәләм. Бу архивтан мин сайлап алган статистика. Татарстанда 600 мең бала укыган 40-нчы елда мәктәпләрдә. Бүген чагыштырып әйткәндә 380 мең бала гына укый. Ике мәртәбә кимрәк. Ну, урта мәктәпләр 120 генә булган. 60 авылларда, 60 шәһәрләрдә. Ә Казанда гына бүген 160-тан артык урта мәктәп бар. Бу белемнең сыйфатын күрсәтә. Бірінші класқа кіргенлерінің яртысы ғына 7-ші класын тәмамлаған. Қалғандары ФЗУ-ға кеткенлер, ол программаны өте алмағандар. Әйінде 8-9-10 түләулі болған. Әлі мен білем, 56-шы жылға қадар ол түләулі де, менің әти өзінің түләп оқытты. Әйе. Ұзан ғасырының 90-шы жылларынан башлап, біздің республикада әйтіре керек суверенлық декларациясы қабыл етілгеннен соң, екі тілділік яши башлады. Дәулет программасы, менә шушы узган әйтик 25 ел ішінде
республикада, мен шушы юнәлештә дип әйтик. Без нәрсәгә ирешә алдык. Һәм без әле нәрсәне кулданыш кындырдык. Бу республикада ике телллелек дигән ул әлбәттә Татарстанның суверенлеге нәтиҗәсендә генә түгел, ул Россия законнары нигезендә шулай, Россия конституция нигезендә безнең бит федераль дәүләт. Һәм ул дәүләтләрдән тора, республика дип аталган дәүләтләрдән тора, һәм ул дәүләтләрнең конституция нигезендә үз дәүләт телләре булырга мөмкин, үз мәгариф системалары булырга мөмкин. Шуның негізінде біздің Татарстанда дірістенде татар тілі дәулет деп иглан етілді, хәм рус тілінде Россия дәулет тілі, хәм Татарстан дәулет тілі, хәм закон негізінде алар тегіз көлемде оқыту қаралған. Әйінде туған тілде оқу проблемасы ол енді СССР-да да бар еді. Біздің яңа конституция бойынша әр кеші туған тілінде оқырға мүмкін. Бұл Татарстан, Россия законнары негізінде 90-шы еллардан соң милли мәгариф системасы регионал итіп өзгертілді. Элек ол СССР көлемінде еді. Татар мәктепләре бүтін жерлерде эшләп торалар еді. Хәм СССР-ның мәгариф министрлыгында милли мәгариф бөлігі бар еді. Әйінде Россия мүстәкиллігі алғач, мәгариф министрлыгында милли бөлік бітірілді. Аның белән регионнар гына шөгыльләнә башлады. Әлбәттә бу Татарстанга файда бирде милли мәгарифне саклап калырга һәм үстерергә. Ну ләкин татарларның эчтән дүрте регионнарда яшәүчеләр мәгариф системасыз калдылар. Бер яктан яхшы кебек, икенче яктан, мәсәлән, бүгенге көндә Россия региондагы татар балаларының 7% гына татар теле укый ниндидер күләмдә. Ә туган телдә белем алу бөтенләй юк. Ә мин сезнең исегезгә төшереп әйтәләм, татарның күренекле язучылары һәм сәнгат эшлекләре, алар күбесе Россиянең регионнарыннан чыккан. Ә бүгенге көндә аларга чыгарга нигез юк, үсәргә мөмкин юк. Ә инде Татарстанга килгәндә, дөрестән дә Татарстан мөстәкыйль рәвештә үзенең мәгариф системасын алып бара алды. Ләкин бу да 90-нчы елларда Мәскәүдә ниндидер киеренгелек тутырды, ризасызлык тутырды. Анда инде ниндидер идея күтәрелде, имештер Татарстан миллилек нигезендә аерылып чыгарга җыена, ниндидер аерым тәрбия системасы төзи дигән уйдырмалар, әлбәттә бу уйдырма. Татарстан Россия программасы, Россия мәгариф системасы эчендә эшли, әлбәттә ул Россия законнарын тормышта чыннап торып үтәп эшләп килде. Нәтиҗәсе дөрестән дә без мәгариф системасын саклап кала алдык, дип уйлыйм мин. Ул бер күләмдә үсте дә, чөнки шәһәрләрдә татар мәгариф системасы барлыкка килә башлады. Татар мәктәпләре, татар класслары ниндидер күләмдә, татар теле укыту югары дәрәҗәгә күтәрелде мәктәпләрдә, дәреслекләр системасы булдырылды. Ләкин югары белем бирү системасын без ясый алмадык, без аңа ничектер кечебез җитмәде дип әйтсәңдер булмас, политик яктан рух җитмәде. Менә шул мәсьәләдә ул бит ике телелек, ул бит әле кадрлар мәсьәләсе дә шулай бит. Югары ике телелек беренче чиратта кадрлар мәсьәләсе. Иң беренче чиратта. Юкка гына бит инде бөтен нәрсәне кадрлар хәл итә дип әйтмиләр. Менә бу бигрәк тә татар теле укытучыларын әзерләү генә түгел, ә менә башка предметларны мәктәпләрдә ана телендә укыта алырлык укытучылар, педагоглар тәрбияләү юнәлешендә без артка чигендек түгелме? Укытучы педагоглар гына түгел, югары уку йортында ике теллелек бик мөһим. Югары уку йортларында ике теллелек булуы мөһим. Бу бит укытучы гына түгел, чөнки техник хезмәттә эшләүчеләр, инженерлар, шул ук табиблар, һәм башка бик күпләдә юристлар, алар ике телле булырга тиеш, дөрестән дә безнең татар теле дәүләт теле булсын өчен. Бу югары уку йортына ике теллелекнең нигезе югары уку йортындагы полилингвал, поликультуралы мәгариф системасы. Без аңа аяк баса алмадык, бүгенге көндә дә без аякка баса алмыйбыз. Инде татар университеты булдыру дигән фикер ул әлбәттә кирәк, ләкин ул ике телле белгечләр булсын өчен кирәкме? Ул кирәк. Безнең татар халкының мәхәббәтен кайгырткан югары белем системасы булсын өчен. Ул нинди өлкәдә? Ул
фәлсәфә өлкәсендә татар халкының нинди юнәлештә булырга тиеш, кая таба үсәргә тиеш, стратегиясен билгеләй торган ул фәлсәфә өлкәсе. Шул ук юриспруденция өлкәсендә татар халкының хукуклары нинди булырга тиеш, тел хукуклары нинди, ул законнарда ничек үтәлә һәм нәрсәләр эшләргә кирәк, моның белән галимнәр эшләргә тиешләр. Шул ук хорогала политика өлкәсендә дә, сәясәт өлкәсендә дә безнең кызганычка каршы мондый белгечләребез бүгенгендә юк. Шуңа күрә шундый университет булса, шундый белгечлекләр белән ул яхшы булыр иде. Ләкин калган университетларда да ике телилек полилингваль, поликультурлы система булырга тиеш. Бу яңалык түгел дөнья өчен. Мәсәлән, Европа мәгариф системасы ул полилингваль, поликультурлы мәгариф системасы дип атап була. Үзләренә карата. Анда инглиз теле дә бар, андагы халыкларның телләре дә бар, җирле халыкларның телләре дә бар. Ул системада. Чөнки бүгенге көндә мәгарифне алып баручы төп юнәлеш ул югары белем бирү мәгариф системасы. Ул укытучыларны да хәзерли, ул техник инженерларны да хәзерли, ул галимнәрне дә хәзерли, ул ике телилекнең тормышының нигезе. Укытучылар дигәннән менә кайбер белгечләр фикере авызыннан дип әйтәгенә шундый фикерләр дә ишетергә туры килә. Бүген укытучылыкка килүче яшьләр аларның менә белем һәм интеллектуаль үсеш дәрәҗәсе бик үк мактанырлык түгел. Укытучылыкка теге югары дәрәҗәдәге әзерлекле менә киләчәккә менә укытучы булырлык шын мәгънәсендә контингент килми дигән фикер бар. Һәм бу бит тагын нәрсәгә бәйләнеп кала, Марат әфәнде, укытучы бит инде ул иң беренче чиратта балага аң белеү бирүдә башлангыч рольне генә түгел, хәл иткеч рольне үти торган кеше. Бу нисбәттән менә без әйттек, менә күп телле полилингваль белем бирү, менә бу шартларда без бөтенләй теге бик түбән дәрәҗәдә түгелме? Бу өлкәдә дөрестән дә сезнең ул фикер, сезнең әйткән сүзләрегезнең дә халыкның фикере дә нигезе бар, чөнки мин мәгариф идарәсендә эшләгәндә, мин анда 18 ел эшләдем. Мәгълүмәт базасы төзегән идем укытучылар турында, шуның нигезендә әйтәләм, без мәктәпләрдән 10%-ка якын медалистлар чыгарабыз. Шуларның 1%-ы гына мәктәпкә кайта укытучы булып. Дөрестән, моның сәбәбе бер генә, әлбәттә, укытучыларга дәүләт тарафыннан игътибар җитми һәм хезмәт хакы беренче чиратта җитәрлек дәрәҗәдә түгел, аннан соң башкасын да әйтергә кирәк, укытучыларның аларның җәмгыятьтә вазифалары укыту өченнән башка да бик күп, аларга тәрбия эче буенча бик күп йөкләмәләр йөкләнгән, аннан соң оештыру эшләре, аннан соң мәктәпләрнең муниципалитет кулында булуы да бик зур зыян ясый мәгариф системасына, чөнки аларны кулланалар урам җыганда да, бәйрәмнәр үткәргәндә дә, сайлауларга да бөтен әйбергә ул җавап бирә. Чөнки муниципалитетның башка аның кулында оешмалар юк. Оешма юк. Юк, аларны кичләп чыгара алмый. Ә укытучыны кичләп эшләтеп була административ яктан, чөнки алар буйсынганнар. Башка илләрдә инде алсак, шул ук Сингапурны мин китерәм, анда укытучыларның хезмәт хаклары бик югары дәрәҗәдә, һәм аларның җәмгыятьтә дә дәрәҗәләре бик зур. Ул Төркияне алсак та, Германияне алсак та, башка илләрдә дә. Мин, мәсәлән, Англияне әйтәләм, аларның 40 мең фунт стерлинг елга хезмәт хаклары, ул безнең акча белән бик зур акча. Шулай да алар урамнарга чыгалар, укытучыларның хезмәт хакын күтәрү буенча һәм корреспондентлардан сорый инде, нишләп сезнең хезмәт хакыгыз бик яхшы ди. Аңа җавап әйтте, без үзебез өчен чыкмыйбыз урамга, без балаларның белем сыйфаты өчен чыгабыз. Чөнки яхшы укытучылар мәктәптән китә башладылар диләр. Алар мәктәптән китмәстән хезмәт хакын тагын да зурайтырга кирәк. Безнең илдә хезмәт хакын менә бүгенге көндә менә тупас әйтегендә хезмәт хакын арттырып кына укытучыларның яхшы укытучылар белән әле бит мәктәпне тутырып булмый, дәрәҗәсен күтәрә булмый. Беләсезме сез ничек? Әлбәттә ул бер көндә тулмый. Бер көндә тулмый. Мин сезгә шуны әйтәм. Вот Кытай халык мәкале бар, алмашыгыз килсә 10 ел элек уйларга кирәк, кеше тәрбияләсегез килсә 100 ел элек уйларга кирәк. Әлбәттә, әгәр дә укытучыларның хәзер хезмәт хаклары яхшы була башласа, дөрестән дә педагогик белгечлеккә кешеләрнең килүе артачак. Һәм сайлап алу мөмкинлеге дә арта дигән сүз. 30 елдан соң мәктәп яхшырачак.
30 yıldan sonra. Ben sizge şunu aytayım. Meselen 65-ci yılda ikili kuyunu tuktattılar mektepte. Anın lozungusu şundu buldu. Naçar okuçular yok, naçar okutucular gına var. Mekteplerde bitinisine çilikuya başladılar. Minim eti ul vakitte okutucu, mektep direktörüydü, ul eğitti. Orta mektep bitti, 30 yıldan yukarı mektepte bitecek dedi. Min yukarı mektep sistemisi kişi olarak eğitelim sizge. Dersten de 30 yıldan sonra yukarı mektepte bitti. Demek biz sistemini Sovet çırında o zimere başlamak elbette, mı? Elbette, elbette. Sovet çırından kilgen oğrular, hemalar eli devam ediler. Hem anı nindidir programmalar üzgertü, anlarsın metodika üstürü yolları bilen, derslikler üzgertü bilen çişerge tırışalar. Lakin bu ders yol tügel, en başta kişinin seletine korab okutu sistemi sıncaylarga kerek. Şulay da bana sırtugel Республикада теги татар тілін дәулет тілі боларақ оқытуға қоршы шыққан ата-аналар түркімі, шул уақытта рус жамғияты, олар бетінде Мәскеу тарафына өздерінің зор интизарларын бүгін кешегіне язған кішілер түгіл. Олар бетінде дауамлы көресін язып-язып келгенлер. Нендедір шиқаятлар деп айтып, мына бұл тілін оқытуға қағылышлы. Мына бұл сигналлар бізге біздің жетекшілікке белгілі болмады ма екен дейсің? Егер де белгілі болған болса, бәлкі біз уақытында оларға иқтибар еткен болсақ, бәлкі бұл шундай дәрежеде бұл жанжал қупмаған болар еді. Нечек деп айтуға керек? Әлбетте, жәмғиетте дәулет өткерген саясат білен бір қайчан да бүтін кіші риза болмай. Ол андай факт жоқ дүниеде. Әйінде бұл бір группа татар тілін бүтін кішілерге оқыту білен риза болмаған кішілеріні рус жәмғияты деп атауға мен қаршы, чүнкі олар өзлерін рус жәмғияты деп атайлар, ләкен олар рус жәмғиятын көрсетірге вәкалетлері ек. Мәселен, халықлар дұстылығы ертінде бар рус жәмғияты. Оларының фикірлері білен келішмейлер. Бұл оларының өз атамалары, әм оларының ұл қадар рус жәмгейті деп зұр айтырға ярамай. Рус жәмгейті ұл бік зұр, әм олар рус халқында бік көптірлі халық бар, әм юғары дәрежедегі мәдениетлі кешілер бар, әм олар бір қайчанда республиканың дәулет тілерін үйренуге қаршы түгіл масы күлем, әм үйренелер. Аның сифатына ниндейдер ризасызлық білдірілге мүмкіндер, ол енді мен аның білен әр предметтан нәтижелік білен қанағатсіздік білдірілге мүмкін. Ләкен бұл кішілеріне мен ниндейдер içtimiyagı siyaset ütkerüçü grupı diye eyti almayayım. Çünkü bizim ilde bütün siyaset deputatlar bilen hal ediler. Biz halkının fikrini bildirici deputatlar sayılıp koyuyoruz. Hem o deputatlar bütün halkının fikrini bildirdiler. Bizim Tataristan'ın vezgiyeti o deputatlar tarafından o indi konsensusla kilip işlengen eyvir. Әмінді айырым кішілер болырға мүмкін, әйінді аларының вақытында күрі алмау деген фикірі білен мен келішмейм, аларының фикірі әр вақыт білгілі еді, ләкен ол бірнінде законларға өзгеріш кірттірлік фикір болмады. Бұл группы ол айырым ішілемей, аларының бар Мәскеуде де жетекшілері, алар білгілі кішілер, ләкен... Тамшы таш ярады біттігі, зарлана-зарлана тұрғаш түгіл. Ол кішілер мәңгі шулай, бұл Татарстанның политикасы болғанда, Россия Конституция шулай болғашта, ол группы кішілер білен мен таныш, аларының фикірі әр вақыт еді, алар республикаларға мүстәкіллік біріге ярамай, халықларға мүстәкіллік біріге ярамай деген фикірлерін мәңгі сілеп келділер. Ләкен сыңғы вақытта... Алардың сүзіне қалқысы олшыларға? Йок, сыңғы вақытта анды кішілерінің идеясы біздің дәулет органларына келіп кірді. Міне, ең қорқынышы. Ол қорқынышы бетінде Татарстан саясатынан тұрмай. Ол саясаттан тұрмай. Ол ғұмымен қызғанышқа қаршы шул фикірдегі болған кішілер дәулет идарасы органларына келділер. Мұны қазір, демек мұнда шәхіслерінің мүнәсәбәті рөл ойны башлай. Мендедер позицияда тұрған.
Дәулет структурасында вазифа тұтқан. Демократик принциплар бұзылған ұшырақта, айрым шахыслерінің дүниеға қарашы дәулет ішіне тәсір ете башылы. Міне, әлі біз екі тілілік деп, дәулет тілін ұқытып, дәулет тілі иғлан етіп, шулық ұрыс тілі халықларға предмет боларак үйрете башлап 25 жыл гана үтті дейбез. Сіздің бір айткан фикіріңіз бар, татарларны урысша сөйлешірге үйретер үшін 150 жыл уақыт керек болды дейб. Әлі міне урыс тілі халықларны деп айтек Татарстанда яшаушы татар тіліне үйретер үшін әлі демек уақыт бар деп ойларға керек ме? Әлбәтті вақыт бар, ләкін тіл білу біт ол квалификацияны көтәрі санала. Ол бір нінді де кішілік құқықын бұзу түгел. Мәселен, дүнияда көбірек тіл білген кіші, юғары квалификация кіші санала, әм ол дұрыстан дәш олай. Бұл енді тіл ирену кішілік құқықын бұза деген әйбір, ол қырғилық деп саны менені. Міне енді біз олдарақ айтып кеткен едік, білім беру стандартларына өзгерістер кірту бойынша бүгін іш бара, бір башланғыш сыныфлардағы ана тілін оқыту мәселесінде, деп айтып, тілдерін оқыту мәселесінде. Бұл концепция білен, деп айтып, сіз не дәрежеде таныш, хам ол неші қабыл етілдерге мүмкін? Ол қабыл етілді 19 апрельден берілінді ол. Тұрмышқа кірген деп санымен. Чүнкі текшірі 19 апрельге қадар кене еді. Менде қабар шықмады ол қадар тігі. Бәлкі шаушы құлық бәділер маңын білен. Аның білен шаушы құлық көтермегенлердер. Тұнышқына. Бүгінгі текшірі тұңнады. Аның бір нюансы бар. Ол вариант деп қарала. Яңа варианты. Ол яңа стандарт түгіл. Яңа стандарт болса, ол республикаларға келерге тиеш көрсетмесі. Экспертизіға. Экспертизіға. Лекен яңа вариант болғач, аны республикаларға көрсетмеген әліп көйерға мүмкіндер. Яңа вариант кына дейм. Анда... Мұнда біздің тақдимлер, демек, есепке алынмай ешақ? Біз өзгетті? Анда біздің тақдимлер есепке алынған. Нечі алынған? Алар республиканың дәулет тілерін кірткенлер. Туған тілер предмет үлкесіне республиканың дәулет тілер оқытылырға да мүмкін деп жазылған. Хәм ол республика дәулетінің стандарты бар. Ләкен шунсы қызықлы, предметлар арасында Россия Федерациясы дәулет тілі деген предмет юк. Анда бар рус тілігіне. Рус тілігіне. Ол Россия Федерациясы дәулет тілі деп аталмай. Ну, ләкен бұл республиканың дәулет тілерін кірткенлер айрым фәни деп. Нишләптір. Әйінде туған тілілер арал себіне кіртілген рус тілі де. Қазір енді рус тілі айрым фән боларақ та ұқытыла. Туған тіл боларақ та. Шулай оқ, туған тіл есебіне де рус тіл ұқытыла. Туған тіл боларақ түгіл, туған тіл есебіне. Чүнкі тілілерінің статусы аларының іштелігіне тәсір етмей. Статус көрсеті тілінің қойсы үлкелерде қолланылғанын, әйінде аның грамматикасы өзгермей, семантикасы өзгермей, аны ирену методикасы өзгермей, ол бары бір шул рус тілі болып қала. Енді туған тілілер боларақ татар тілін алсақ, ол да шулай оқ. Дәулет тілі білен, туған тіл, алар бір-бірсінен айырылмайлар. Ал шулық татар тілі. Аны ирену алымнары да шулық, аның қағидалары да шулық. Статусы көрсете, ол тіліні бүтін кіші білерге тиешілігіне. Шума көре, мұнда енді прокуратураның тақдимлері артынан барып, стандартқа кіртілген. Ләкен, аның нечі қолланылышы тұрында, программалар тұрында язған үлішінде язылған. Программының, мәктәпнің ұңту программысының мәжбір үлішіне туған тілер предмет үлкесі кіре. Хәм жәйі үшінде көрсетілген, енді предметлер екен, анда кірген. Туған тіл, хәм туған тіл дәге әдәбият, ұқу туған тілді ұқу енді башланғыш мәктепті. Ләкен республиканың дәулет тілләрі кірмеген. Алар мәжбүрі үлішке кіртілмеген. Мұнда екі қорқыныш бар. Біріншісі туған тіл есебіне рус тіл ұқыту. Рус тілінен бар БДИ. Аның балалары юғар оқу орындарына кірген де санала. Қазір ойлап қарағанда, мен бала класта қалғандарға қарағанда туған тіл оқимын деп 3 сағатке азырақ рус тілі оқитырған бола, бір класта. Бұл бүліншке кетіре түгін мәнары? Бұл бүліншке кетірмей. Бұл татар тілін сайлаушылар болмауға кетіре. Чүнкі аның БДИ беруіне зиян кетіре ол. Туған тілін әдімек БДИ ек,
улыбка уздылар күткенде исеп калынмый. Эч сәгатке укып барага азырак кемдә риза булмаячак. Милли узаң. Милли узаң бер әйбер, ләкин геройство икенче әйбер. Һәр бала, һәр кеше үзенең баласын кайгырта, аның искә үсүен тели, югары белем алуын тели. Конкурентның югала ул вакытта. Монда шарасызлык. Шуңа күрә бөтен дөньяда телләр саклауның бер генә юлы бар каралган. Ул юл туган телләр иң югары белем компетенция дип санала, һәм туган телләрдән имтихан бирмәгән кешегә белем турында документ бирелми. Шул ук Сингапурны алсак инде, мин сөйләп киткән 6-нчы класста туган телеңнән имтиханның нәтиҗәләре начар булса, син 7-нчы класска укырга бара алмыйсың. Барасың техник мәктәпкә. Әгәр инде мәктәп тәмамлаганда туган телеңнән имтиханың начар булса, сиңа югары белем турында документ бирелми. Һәм бөтен илләрдә шулай ул. Безнең илнең яңа федераль стандартлары, алар шул ук бөтен дөньяда кабул ителгән белем стандартлары нигезендә, белем компетенцияләре нигезендә төзелгән. Ләкин безнең илдә туган телләр белем компетенциясенә төшереп калдырылган. Марат әфәнде, ул бик кызык әйбер, мәсәлән, хәзер 20-нче елдан чит телләрдән дә мәҗбүри имтихан булачак. Ә туган телләрдән юк. Бул бер нинди мантыкка сыя торган әйбер түгел. Әлбәттә, моның максаты бер генә халыкларны бетерү. Марат әфәнде, инде килеп, мәгариф турындагы законга үзгәрешләр кертү турында сүз бара. Безнең бер төркем депутатлар бит инде Дәүләт Думасында инициатива белән чыктылар, яңа закон проекты. Аның нигезендә бу депутатларның белешмәсендә дип әйтик, ягъни милли республикаларда дәүләт телен укыту ул Россиянең милли сәясәтенә кохшатырга мөмкин. Бу ниндидер каршылыкка китерә янәсе, һәм нәтиҗәдә безнең татар теле шул ук дәүләт теле буларак бөтенләй факультативка гына, вариатив өлешкә генә калырга мөмкин. Ул проектны мин күрдем. Иртәгә киләчәктә инде безнең дәүләт советына да киләчәк дип инде мин ул вариант, чөнки һәр республиканың дәүләт советлары ул проектларны карыйлар. Безнең депутатлар дип мин әйтүгә каршы, Аллага шөкер, без сайлаган депутатлар арасында ул проектны тәкъдим иткән кешеләр юк әлегә. Ул проектның нигезе шунда туган телләрне укыту һәм республиканың дәүләт телләрен укыту 9-нчы класс белән генә чикләү. Беренчесе. Икенчесе, аларны факультатив предмет буларак кына укыту. Ә факультатив предмет буларак укытуның үзенчәлекләре бар. Факультатив предметларга дәүләт дәреслек алмый. Түләүсез дәреслекләр белән тәэмин ителми, һәм факультатив предметларга укытучылар әзерләнми. Димәк, теләгән кеше үз акчасына татар теле укытучысы буларга мөмкин? Әлбәттә. Теләп укып, һәм татар телен укыган кеше дәреслек алырга, сатып алырга тиеш була. Яисә мәктәп. Бу Россия регионнарында бүген тормышта бар инде, чөнки Россия мәктәпләре федераль стандартлар тәкъдим иткән туган тел укый торган мәктәпләр өчен укыту планын сайламыйлар, алар сайлыйлар укыту планын рус мәктәпләр өчен, һәм туган телләр нидәнәл факультатив предмет буларак. Шуңа күрә алар Татарстанга килеп дәреслек эзләп бирәләр. Бу безнең өчен кабул ителә калса дип әйтәгемме? Мин кабул ителмәс дип уйлыйм. Мондый кыргый закон кабул ителмәскә тиеш. Чөнки булган законнар белән дә, булган закон белән дә бүгенге көндә бүгенге ситуацияны хәл итеп була. Моңа бу закон мин уйлыйм халыкны куркыту өчен генә дип. Әйе. Безнең кешеләр инде бу законны кабул итмәсен ителмәде дип шатлансыннар өчен. Чөнки булган законда конституция туры килми, чөнки анда беренчесе туган телдә белем алу 9-нчы класс белән чикләнгән. Бу инде Россия конституциясын бозу, чөнки конституциядә язылган халыклар туган телләрендә белем алырга хукуклары бар дип. Бу инде беренчесе, ә икенчесе чикләүләрнең тагын берсе. Анда республиканың дәүләт телләрен укыту, рус телен укытуга зыян китермәскә тиеш дип язылган ул законда. Улса да конституциягә каршы, ул Россия законнарына да каршы, Россиянең дәүләт теле буларак рус теле дәүләт теле дигән законында да каралган.
рус тілінің дәулет тілі статусы, республикаларының дәулет тілдерін қолдануға зиян кетірмәске тиісті деп жазылған. Керісінше, чүнки нишләп рус тілі оқытуына, татар тілі оқытуына, туған тілдер оқытуына рус тіліне зиян кетіре ала деген фикір туа. Математика зиян кетірмейме, физика кетірмейді, ол да бес сағатлар ала. Мәселен, бик яқшы болыр еді, 36 сағат рус тілігіне оқытсақ. Нәтижесі бик юғары болыр еді. Ләкин тұрмыш олай ғана бармай, математика да керек, физика да керек, шул есептен туған тілдер де керек. Гумен білім алуының бір предметінің екінші предметке зиян кетіруі деген фикер, ол башқа сыймай тұрған фикер. Біл білімнің екінші фильмге зиян кетіруі мүмкін түгел. Ол уйдырма. Бұйында бұл яңа закон проектін тақдым етушілер, яғни Әлікеге мұңаршы қабыл етілген закон тұрмышта қалсын. Тұрмышта қалсын, әлі ол әйбәт екен. Міне бұнысы білен сізді әлі құрқы табыз. Міне бұнысы қабыл етілсе, сізге бүтіндей нашар болашақ деген бір саясатын алып бару нәтижесі. Әлбәтте. Мұрат әфенді, міне біздің бетінде Россияда деп айтик, 20-ші жылдан, 1920-ші жылдан ана тілінде мәжбүри оқыту болған мектептерде. Әлбәтті, чүнкі ең бірінші болып Россияда Европадан 200 жылға асынға қалып, мәжбүрі білім беру кіртілі системісі, түләусіз мәжбүрі білім беру системісі башланғыш мәктепте. Хәм ол мәжбүрі ана тілінде бола, ол 18-ден алып, 34-ші жылға қадар бола. Ondan sonra yine bizim 34. yıldan yalışmasam irikli soylabalı mümkünlüğü. Tel, uku tel. Tel, uku tel neyi? 38. Bu nesle diyen söz, bizge Rusya'da milletlerge 1920 yıllarda mümkünlük kubrek birilgen deyip anlarga melleyinde. Tatarlar ulu vakitte Rusya noşar bölü sebeple onlarga indi şora kalmağımı ona tillerinde білім алудан башқа. Чүнкі бейік октябр революциясы, ол милли азатлық революциясы, ол шоңа көре біркінде бітін Россияда жеңіптәт шыға. Чүнкі Ленин бабай Россияны халықлар тірмәсі деп атай, хәм бітін халықларға азатлық вәғде айта, хәм ол сүзінде тұра, дірістен де халықларға азатлық бере, хәм аларының туған тілді ұқу системісін тізіп шығарға мүмкілік бере. Ол вақыттағы сіз архивта қарасағыз мәктеплердегі хәм ұқу ұйырларындағы ачылларыны, анда әр милет баласы есеп қалынған, хәм әр милет баласының туған тілінде ұқу текшіріп барылған. Бұ юғар ұқу ұйырларда да, техникумларда да. Мұрат әфенді, ялғышмасам біздің бетінде Россияда бүгінгі күнде орта білім ол мәжбүри саналы. Саналы түгіл, закон негізінде. Закон негізінде. Олай болғаш, не үшін біз, міне бұл тіліні сайлау мәселесін, туған тіл мәселесін деп айтайық, ата-аналар ихтиярына қалдырамыз. Чүнкі мен айттым инаның себебін... Башқа предметлерді біз сайламаймыз. Біздің елде тішіріп қалдырылған туған тілден білім компетенциясы. Ол кермей аттестатқа да туған тілін білмеген кісіге білім турында да қойын беріле. Ол білімге саналмай. Әйінде бұл әлбәтте мантыққасы мейтірген әйбір, чүнкі мәғарифнің мәғнәсі шында, ол үткен бұғынларының тәжірибесін, яңа бұғынларға беру системісі. Әқалықларының ең зор тәжірибесі, аларының тілләрі. Мәғариф системісі ең бірінші чиратта қалықларының тілләрін келесі бұғынларға беруге тиеш. Бұйынды мәғариф системісінің тіп білім компетенциясын кесіп қалдыру, бұл әлбәтте біздің елдегіне қолданылып тұрған принцип. Туған тілін сақтау дегеннен Марат әфенді бүгінгі күнде татар тілі ол ең бірінші чиратта ғойләде сақланыр деген фикір де бүгін жамғиятта яшап келе. Хәм енді мисал боларақ біздің ғадетте Финляндияда яшаушы, Австралияда яшаушы татарларына өрнек кетіп қоялар. Міне олар десте жылдар, неше десте жылдар дауамында тілдерін ұнытмаған деп. Міне бұл принцип бізге не дәрежеде ятышлы? Әлбәтте тілдеріне ғойләде де қолланырға керек, мен оның білен келешем. Ләкін ғойләге ғына сұлтап қалдыру, ол тіл бітірінің бір ұсулы. Мен сізге мисал етіп кетірілем, Қазанда татарлар, алар бітінісі ауылдан келгенлер. Мәселен, революцияға қадар Қазанда халықның 10% татар кішісі болған. Қазір алар 50-ден артық. Алар барда ауылдан келгенлер. Барса да иде татар сөйлескенлер. Ләкін татар тілі сақланмаған. Чүнкі яны балалар бақшасында, әм мәктепте кінде бітіріп тұралар.
мәғариф системасыз тіл сақланмай. Мен бұл менің мен фикерім түгел, мәселен 1860 жылда генерал Муравьев Польшадағы восстаниені бастырғаннан соң әйткен, что не доделал русский штык, доделает русская школа деп. Әйінде Финляндияға келгенде, әм башқа елдерге келгенде, дірістен де анда ниндейдер татар диаспорасы яши. Лекен ол үсмей, саньяғынан зураймай, аларда ассимиляция көпмекенін біз білмейбез. Аларда язучылар, жыртшылар йок, алар халық түгел, алар Татарстан, әм Россиядегі татарларының рухы білен яшейлер, бүгінгінде де, әм алар айырым яши алмайлар. Әлбәттә татар тілін тыйсақ, мәктәптен шығарсақ, Қазанда да татар тілін сақлаған, бір нәрсеге қарамай аны алып барған, мең кіші табылыр. Ләкин енді ол халық болмас. Міне, татар тілінің өсіші үшін, әлбәттә бірінші ширатта, әгер де анда жамғаетте оңа ихтияж, яшаған тұрмышта деп айтайық, жамғаетте ихтияж жоқ екен, ол өсе алмай тұрғандар біріншікте. Шулық бит міне орыс тілі ата-аналар бүгінгі күнде татар тілін оқыту-оқытмау мәселесінде сөз шыққанда, сойлап алу мәселесінде, олар бит әйтті, бұл татар тілі менің балама келешекте нәрсе бере. Хәм мұндай сұрауына қойып, олар бір яқтан хақлы да бүгінгі күнде. Міне, нәрсе бере ол олар үшін, біз нәрсе гарантиялы олабыз, стимул, мотивация бар ма олар үшін бүгінгі күнде үйренерге? Бұл нечек деп айтырға керек. Бұл көке білен тауық проблемісі. Чынки кім бірінші кенін, кім біле. Мәселен, шулық кішілер ихтияч тудыра башласаң, алар қычқырып ұрамға чығачаклар. Нешіле бізіні тіл яғыннан қысасыз дейп. Сіз чеклеу кіртіп қарағыз әлі тіл яғыннан. Мәселен, сен тіл білмесең, шулық ішке орнаш алмайсың дейп. Нәрсе болачақ? Алар дүния көтеріп чығачаклар, ұрамда басып тұрачаклар. Бізіні тіл білмейді қысалар дейп. Ол ихтияч, юг деген сөз, ол фарисей сөзлері, фарисейстіві. Ол алар бітаны аңлап әйтелер. Но бүгінгінде ихтияч өдірі бұл айда кез, чеклік бітін жерде мәктепте шығы алмасынлар алар, туған тіл, татар тілін білмеген кішілер, дәулет орғынларында шығы алмасынлар, қабыл үттік дейш ондай законы. Нәрсе болар дейп өлесіз? Алар тұрышып-тұрышып мәктепке бары біз нейретігіз дейі әчекләрі үстілі. Алар урамға чығып бачашақлар, ну, мен енді бұл менің күрезем түгел, Таллинны қарағыз, Прибалтик елдерін қарағыз, Украинаны қарағыз, алар егіліп-егіліп Украин тілі оқилар үштілі. Оңға баралар, бітін жерге көчкіралар. Демек, бұл... Ихтияч тудыру, нәң бір елі бар, мен сізге айтам, мәселен, рус тілі білу, біздің елде бір қайда тәліп етілмей. Сіз ниндігіне инструкцияны алып қарамасағыз, должностойны, бір қайдада рус тілі білерге тиіштіп язмаған. Бітінісінде язылған должен обладать соответствующей квалификацией деп. Шондай квалификациясы болырға тиіштіп. Ләкен сіз ұл квалификацияны рус тілін білмесегіз ала алмайсыз. Ихтияч білім компетенцияша тудырыла. Шоның үшін мен де айтам. Татар тілі, туған тілілер Россияда білім компетенциясы болып саналарға тиіш. Ол туған тілін үйренмей, республиканың дәулет үйренмей, білім турында документаларға тиіш түгел. Ол документ ала алмаса, аның компетенциясы болмай. Ол автомат рәвіште екі тіліні білгечкене квалификация ілішілерді әшілі алатырған бола. Рус тілі шулай кіртілген. Анда бір қоя да рус тілін білерге тиіш деп язмаған. Чынки ол конституция қаршы келе. Конституция язылған кішінің құқықлары тісіннен, дининнен, милетіннен, хәм тіліннен мәйлі түгіл дейп. Лекин мұнда тіл ясалмар әуіште істелген. Бүтін дүнияда тіл білу ол кішкі құқы түгіл, ол компетенция. Чынки бір кімде тіл біліп тумай, тіл нәсіл білен берілмей нәсілден. Тіліне үйренерге керек, бүтін кіші аны үйрене. Шуңа көре тіл компетенцияға санала. Енді конституциядан тіл білуіне аларға керек, әм тіл білуіне чеклеу етіп кіртірге керек, нендер квалификация тәләбі етіп. Енді ең бірінші чиратта туған тілдер бүтін дүнияда кебек білім компетенциясы болырға тиеш. Әміне біздің республика практикасында болған әйбір, екі тіліні білген, татар тілін білген
қызметкерлерге 15% қызмет қақына үстеу мұны нешек аңлатырға? Бұл нәрседен келіп шыққан айбы? Бұл квалификация тәләбі, бұл енді шул ұл екі тіліні білігі стимул ясау, әм шулық иқтияч тудыру сифатынан. Мәселен, Мәғариф федерасында мен ішілігенде Қазанда біз кірткен едік, Камил Шамиль үшін қорыр білен, 15% істемет үлеу татар тілінде предметлер ұқтучыларға, предмет ұқтучыларына. Мұна генеральный прокуратурдан да, біздің прокуратурдан да протест келді. Олар мұны милетке қарап, нендейдер істінлік беруді бейледілер. Хәм, мен аны испатлый алдым, бұ квалификация екенін, чынки біздің татар тілінде оқытқан оқытушылар арасында, руслар да бар еді милетті яғыннан, чуашлар да, мари да, мардыва да, ол квалификация. Чынки татар тілінде предмет оқыту үшін бік көп тәрджіме іш алып барға керек. Біздің Россия мәғариф системасында методик көрсетмелер, норматив документлар русчағына чыға, олар бітінісі татарчыға тәрджіме етілмей. Бітін дәріс шкәртмелерін олар татарчыға тәрджіме етерге тейшілер, татарчы ішлерге тейшілер. Шуңа көре олар істеме іш ішілер, шуңа көре оларға істеме түлеу алып барлайды. Бұ 2005-ші илға қадар барды, 2005-те бұ түлені тұқтаттылар қызғанычқа қаршы. Не үшін? Қаманшылық. Біздің Юғары Совет тілдер программасына өзгерішілер кіртті, әманда язылған еді. Бұ түлеу Татарстан Республикасы негізлемесі негізіндегіне шіленерге тиіш дейіп. Біздің Қазан өз негізлемесі білен түлейдіңі, мұннан сұң енді Республика негізлемесі дейгеч, Республика негізлемесін Татарстан хүкіметі қабул етмеді. Қабыл етмеді, чүнкі яларыны мингюс аша өткермеділер, мингюс аша, мингюс аңа шул конституция қаршы келеді өткермеді. Чүнкі тіл білуге талеп бұлырға мүмкін түгіл. Лекен ол квалификация, квалификация бұлғанға көре, мұна юлын тауып бұлайды әлбәтті, лекен енді кімдір, ниндейдір дайрелер, татар тілін, мәктепте аның халин яқшыртуға қаршы чықтылар. Мұрат әфінді, мұна Россияда 2002-ші илдан алып, 2010-ші илға қадар татарша сөйләшушілер саны 1 миллионнан артық кішіге кеймеген деген статистика бар. Мұны бүтін татар іштимағы өзәгі жеткірі бұл сандарына. Йоқ, ол статистикада ол татар үмінді анды іштимағы өзәгінің бірінде қатнашы өң. Бұл перепіс статистикасы. Бұл іштимағы өзәг, бұл статистика сонларыны константирует деп әтегенде факт қалып қана жеткері. Яғни, олар ауызыннан шыққан сөз, мен әшіңдей статистика бар деп. Бар. Яғни, миллионнан артық біздің милеттәшіміз өз ана тілінде сөйләшуден тұқтаған болып шыға. Йоқ, сөйләшуден тұқтаған түгел. Олар татар тілін туған тілдері деп санамайды. Санамайлар. Ну, санамағы шуларында сөйләшмей тұрмайды. Білмей, сөйләшмей түгіл аны бүтіннәй білмей. Білмей. Аның әлі біле дегені де Алла сақласын, алар ұқы яза білмейлер. Бүтін дүнияда мен сізге айтам шуны, туған тіл ол атана тілі түгіл, ол халық тілі. Біздің конституцияда шулай жазылған. 68-ші маддеде халықлар, Россияның халықлары туған тілдерін сақларға һәм үстірерге хукуклары бар деп. Шуңа көре бүтін дүнияда да туған тіл ол халық тілі. Ассимиляция көрсеткіші болып, туған тілін білмеген кішілерінің саны есепленді. Шуңа көре біздің қазір 10-ші жылғы переписінің нәтижесі бойынша біздің официал ассимиляция татар халқында 20%. Чөнки 5 миллион татар, шуның 1 миллионы татарча білмей, туған тілін білмей. Ассимиляция, официал ассимиляция 20%. Әне официально ол тағында зұрақ. Тағында зұрақтыр. Не үшін... Чөнки әлі татарлар болып, язылмаған аның тағын неке миллион екенін біркімде білмей. Не үшін мен бұл сонларға иқтибар еттім. Мәселен, мен өзімнің шақсы тәжірибемнен шығып деп айтегенде, студент иларында біз Краснояр үлкесінің татар ауылларында экспедицияда болырға тұры келді. Бұл 90-шы иллар башы. Хәміне шул шырда әби бабайлар үлкенлерден қола ауылда, татар ауылында, біздің ешташлар деп айтек ұл вақытта студент ешташлары 20-ден алып 25 шешке қадар болған ешлер, енді ұл шырда өзлерінің туған тілдерінде, татар тілінде сөйлешмейлер еді. Қазір енді оларға бүгінгі күнде 50 жас толып келе, менің иманым кәмел, олар енді татар тілін
барбер белмилер, димек олардан инде балалар да белми болуп чыга. Бүгүнкү күндө эгер да биз ул ауылларга барып карасак, мугайын анда татарча сүйлөшүүчү калмагандыр да. Мына бу Россия масштабында бу бик зур проблема, котушкуч шайбер түгүлме бу? Ул якларда ситуация ауыррак, чүнки тил ассимиляция артынан физик ассимиляция бара. Анда инде 80% катнаш гаиледе туган балалар. Шуңа күрә монда аны татар халкына кертеп исәпләү дә урынсыз булыр дип уйлыйм мин, чөнки алар үзләрен татар итеп санамаслар дип уйлыйм. Чөнки шундый халык бар, бер дә юк Ленин бабай үзенең әсәрендә язмаган. Самые страстные шовинисты, обрусевшие нацмены дип. Чөнки ул рускайләнгән башка милләт кешеләре тагын да катырак рус булалар. Алар руслардан катырак булалар, чөнки алар ничектер үзләрен ни ул җәмгыятьтә үзләрен күрсәтергә тиешләр. Бу әлбәттә көтүчкәл шулук, сез әгәр дә барсагыз Такташның тугалауына сыркыда, анда татар кешесе дә юк бүгенкен. Димәк, без Россиядә төбәкләрдә яшәүче татарларны елдан ел югалтабыз. Менә бу процессны ничек тә булса туктатып буламы? Була. Ничек? Мәҗбүри туган тел укыту белән. Башка юк. Башка. Әлбәттә. Моның өчен бит. Моның өчен. Мәскәү югарылыгында законнарны үзгәртергә кирәк. Әлбәттә, әлбәттә. Башка чөй юк. Кем йөргә тиеш? Мәскәү Казан арасымы? Арасында ха юлны кем таптарга тиеш була бу мәсьәләдә? Президент, спикерме? Татар халкы, татар конгрессы. Татарстанның президенты бөтен татар халкы исеменнән йөри алмый. Әлбәттә, бу конгресс ише. Татарны конгресс кына түгел, бар безнең автономия, аның бар җитәкчесе кем әле ул? Ирек Гыйлметдинов. Имир Гыйлметдинов, аның төбелеше. Түбәтәй киеп, Сабантуйда биеп йөри ул татар халкын саклау түгел. Әлбәттә, ул эшләрне эшләргә кирәк, ләкин ул төп әйбер түгел. Төп әйбер татарның мәгариф системасын торгызу һәм Россия мәгариф системасында туган телләрне мәҗбүри укытуны, алардан мәҗбүри имтихан кертү, халыкларны саклау эше, шул ук исәптән татарларны һәм бөтен татар иҗтимагый оешмаларының эше. Ә калган эшләр, алар күз буяу гына. Бүгенге көндә Россиядә милли сәясәт дибез, милли стратегия, ул бүген нинди юнәлештә? Милли сәясәт стратегиясе дип атала. Милли сәясәт стратегиясе. Милли сәясәт стратегиясе. Ул узган булганы белән, үткәндәгесе белән бүгенгесе аерма ни дәрәҗәдә анда? Милләтләргә анда урын бармы анда Россиядә яшәүче милләтләрнең мәнфәгатьләренә? Бүгенге көндә Россиянең милләт сәясәте дәүләт стратегиясенә үзгәрешләр кертү карала. Элекке стратегиядә дөрестән дә анда халыкларны саклау, үстерү, аларның телләрен үстерү каралган. Ләкин төп юнәлеш анда, төп юнәлеш каралган нигә? Экстремизмга һәм терроризмга каршы көрәш. Һәм милләтара низаклар килеп чыкмаска мониторинг төп юнәлеш. Бүгенге көндә кертелә торган үзгәрешләрне мин карап чыккан идем. Ул үзгәрешләрдә инде мәктәптәге ике теллелек алынган, күп теллелек алынган, аларны үстерү караган, республикаларның дәүләт телләре турында сүз дә юк. Һәм телләрне үстерү урынына саклау сүзе генә калган. Димәк, күбрәк монда ниндидер көч структуралары контроль. Әйе. Һәм башка шуның кеч структураларына контроль икләнә бу милли стратегия буенча. Марат әфәнде, әгәр дә сезгә бүген татар халкына мөрәҗәгать дип әйтик, язырга кушсалар, сорасалармы, сез кыскача гына нәрсә дип әйтер идегез? Мин әйтер идем шулай дип. Тел ул әдәбият, сәнгать кына түгел. Тел ул кешенең җәмгыяттәге статусы, ул кешенең дәрәҗәсе. Туган телен сакламаган, туган телен белмәгән кешенең җәмгыяттәге дәрәҗәсе дә шуның кадәр. Ул хезмәтче ролендә кала бирәчәк һәр вакытта да. Әгәр кеше буласыгыз килсә, туган телегезне саклагыз, өйрәнегез, аның белән горурланыгыз
Hem bütün dünyaya propaganda yasağız. Hem onun için, dünyadaki urun için kireşegiz. Çünkü ul sizden urunuğuz dünyadaki. Murat Efendi, mene bugünkü engemeni nekine şuşundu yukarı notada tamamlısı kile. Çünkü yılap sıkta butra transaman tügel. Özeninin menfaatlerin için, millet için, tili için, için mağnasında kireş atırgan vakit. Min sizge mene şuşu yöneliştegi işçenliğinizde umuşlar tilim. Rahmet, kıymetli fikirleriniz için. Siz de şu işte, sizge de zor umuşlar tilim, batırlık. Bu işte de sizge de büyük zor batırlık hem keç kuvvet gerek. Rahmet.